Assalamu alaikum ағайындар. Міне Қахар брат екеуміз на Toyota Японец чисто 26 000 пробег, идеальное состояние. Құдай қаласа 3 Camry 2 RAV4 келді бүгін. 26 000 пробег, 17 000 пробегпен ағын айдап қазір көріп отырық. Панорама, полный кожа рожа, идеальное состояние, чисто необходимо барлығы бар. Так, осы ағайындар. Міне Қахар брат екеуміз. Ассалаумағалейкум ағайындар, бауырлар. 3 Camry бүгін RAV4 келген, сатып алдық. Жағдайлары өте жақсы. 26 000 пробег аз. Таза японский бұлар. Енді бұда суретін компрессор болады енді. Біздер сияқты компрессоры көбейте берген еш жоқ. Енді негізінен керекті нелердің бәрі бар. Панорамасы бар, круз-контрол бар, скорость зонасы бар. Но белый жұмышық аппақ. Оған деушілер болса хабарласын. Бізде мен өзім қаншама Camry жібердім, бауырым жақынан бері істеп жатырмыз. Қазір бір бастан екеу жақсы дейді. Екеуміз даже көре алмай жатырмыз қазір. Сіздерге бауырларымызға машина тауып беріп Шүкір Аллаға жаздыр. Алло, Ильяс. Сол ағайындар, хабарласыңыздар. Барлық YouTube'да каналымыз бар, YouTube'ға тіркелсек көрсеңіздер де болады. Құдай қаласа. Корея Тулпар, Корея нижний пробел Тулпар, Инстаграмымыз, және авто нижний пробел Корея, нижний пробел Каз. Екеуіне де тіркеліңіздер, екеуі де бір адам хабарласып өзіміз қоймай отыр, мына елге қалай тексертеміз, халық көрсін. Мына тачтарында көрсетейік, мына халыққа түстік. Көрсетейік. Мына дафа көрсеттің ба? Қазір. Мына Camry 70. Алса метр сізде машина саған жоқсыз ба? Міне ағайындар. Белый жемчуг. Адамдарға өзі қарапайым таза авторлық айта беріп. Кән? Мына көрсетші. Мына 134 таза. Міне крыло. Алдың крылосы, неге көрмей тұр мына? 136 таза. Мына жағынан тұрып алайын. 29 таза. Чисти таза. 124 родной бәрі. 24 тоже родной. 131 таза. Осылай видео звонокпен звондап тексеріп көрсетіп береміз. Кән? 133 таза. 133. Не новый машина, не был мүмкін. Свежий. Біздің елге растаможка төлес бұрын төлеп апарсаңыз да ешқашан ұтылмайсыз. 150-ге дейін таза деген сөз бұл. 125 таза. 133 таза. 133. Краска бар жерін қалай екен көрсеттерім біраздан кейін. Менің машина бар. Таза. Солнце таза. Родной. Таза. Астының крылалары да асты жағын бір көрсетіп жүрек. Краска болса ол полный болады да бір жерінде. Бәр жеріне жағады, сол үшін сыра шықпа. Бір жерінің мүшесінде жетеді негізі. Дұрыс, бір әртүрлі клиенттер бар енді. Осылай толық нұсқада қанша көрсеттің? Тексеріп. 120. Қанша көрсеттің? 163. Дұрыс дейін өзі? Бәсе? 101 ғой. Ой. 29. Ne yerin gül?
Капотында краска бар. Капотында краска бар. Кішкене ғана бар екен. 179. Капотында ғана краска бар. Мына жағында бар екен енді. Осы ағайындар осылай тексеріп көрсетіп береміз. Полный машинаның жан-жағын көріп жеттік. Машина осылай краскасы бар жоғын біліп береміз. Хабарласыңыздар. Любой время звондасаңыздар болады. WhatsApp бар, Instagram бар. Қолжетімді бағада, өте керемет. Осы ағайындар осы оңтүстік Кореядан машина тасып елімізге Құдай қаласа әрқайсысы заказдарды елімізге апарып қолдарыңызға тигенше жауапкершілік өзіңізде болады. Осы жерде сіздердің осында қолдарыңыз, аяқтарыңыз, көздеріңіз болып жұмыс істеп, сіздерге қызмет істеп, біздің сондағысы ақымыз өте көп, үлкен емес, өзіміздің еңбек ақымыз өте кішкентай ғана $400-500. Оның өзіне де Аллаға мыңда бір шүкір. Сол ағайындар сол хабарласыңыздар. Біздің еңбек ақы өте көп емес, кішкене ғана. Біз осылай сіздер секілді күніне 15-20 адам звондайды. Өйткені машина қажет адамдар өзі звондайды. Ол кісілер өзі білетін адамдар бар, корейский, японский машиналарды, оригиналдарын мінгісі келгендер өздері хабарласып, бір-екі апта күтеді. Бір-екі апта өтеді. Тиімді, қолайлы, свежий машиналар қолдарыңызға тиеді. Иншалла, Құдай қаласа. Біз осы Қақар брат қанша жылдан бері жазы бойы бұл кісі өз Камри жіберді, жазы бойы бұл кісі. Сол ағайындар хабарласыңыздар. Ассалаумағалейкум ағайындар, туыстар. Камри алам деушілер болса, басқа да машина алам деушілер болса, мына Ера бауырым екеуміз бірге жұмыс істейміз. Бауырыма хабарласыңыздар. Маған хабарласыңыздар, шеңі жоқ, бірге алып жіберіп береміз. Сол қаншама Камри жібердік. Қазір танымай 3-4 Камри тұр, өзіміз сатып қойған. Мына Камрилер келіп тұр. Алам деушілер кісілер болса, хабарласын. Корея Тұлпар деген, Корея Нижний Привод Тұлпар үшін көрсеңіз, қандай Камрилер тізіп қойып, қаншауын жазы бойы жібердік, қанша машиналар артып атқанымыз бар, видеолар. Кісілердің, заказ берген кісілердің рахмет айтып, бұндай бір қуанышпенен машиналар күтіп алған кездері бар. Енді оның бәрі біз үшін бір кісінің разылығын алу, ол біз үшін бір қуаныш, бақытты. Ол да бір елімізде көріп. Көршің байса қуан дейді ғой, нан сұрағаны қояды дейді. Сол секілді елімізде осындай бір иномаркамен жүрсек, бәріміз Құдай қаласа иншалла бәріңізге жұғысты болсын. Соны алып алшы бауырым. Бізден Камри алшы, соларды қайтадан сатып жеді ол кісілер. Өздері кіргізіп пайдасын көріп. Ол жақ бізге Toyota заказ болса, чисто японский. Біз минусы болса, минусын бірде минусы бар, мына жеріне краскасы бар деп сразу айтып жібереміз. Ертеңгі бар алдап сатып деген нәрсе бізде жоқ, ондай мүмкін емес нәрсе. Араларымыз дұрыс болмай қалады, реніш болады, үлкен жаңағы проблема алып кетіп соғуы мүмкін. Бірден айтамыз, мына жерде минус болса, минус бар, таза болса таза деген. Машинаның енді жаңағыда растаможка, утиль сборын сұрайды деп адам, мен сол жағын өзі кішкене түсіндіріп растаможка, утиль сборын біз көбінше осы жақтан отырып алып, ол жақта басқарманы былай істейік деп айтпаймыз. Интернетте жазылып тұр, бәрі өзі таможняға кіріп, растаможканы өзі жасау керек. Өзі жасаймаған жағдайда біздің көмекші жігіттер болады, қасында таможняға кіріп, жаңағы есеп кетіріп, қанша несі екенін өздері кассаға өздері төлеу керек, заңды жүзінде ше. Сөйтіп жасатамыз, біз қолынан пәленбай ақшаны алып, біз олай жасамаймыз. Өйткені біз осы жақта жүріп ол жаққа барып істей алмаймыз ғой. Сол жақта белгілі көмектесетін жігіттер болады. Крупный сумманы алсақ, мындай сумма деп жасап береміз деп пайдасын бәленбай қосып айтып, біреулерді шырылатып олай істемейміз.
өзі барып заңды түрде барып кассага төлөйт, жана растаможкасын барбы, таможняга есептеп берип өзү төлөйт. Утиль сбору неде бары интернетте, сайтта бары жазылган, соған карап өзү төлөсө болот. Кыйындык эчтеке жок, өздөрү жасауга тиештүү, иә. Сосын заңсыз нерседен аулакпыз, тек гана заңдуу жол менен. Енді көп сұрақтар туындайды, өйткені біздің машинамен өткен көп адам сұрайды. Растаможсыз қалай болады, под ключ қалай дейді да. Біз енді сразу айтайық, бұл жақта бізге машинаның тек осындағы өзінің тұрған салондағы тұрған или осында бағасы ғана қажет. Сосын барып доставканың ақшасын салып жіберсеңіздер болды. Қалған иншалла бір 2-3 аптада машина барған кезде біз осы жерден печать жүреміз. Сол печатьті көздеріңізше ашады. Ағайындар, аман болыңыздар, хабарласаңыз, мен барған акцент көрейінші. Сол печатьті көздеріңізше ашады. Контейнерде 4 машина болады, өздеріңіз күтіп аласыздар. Сол жерде өзі, сол жерде видеоға түсіріп, сіздердің қабылдағандарыңыз ол бізге ол бір естелік ол да бір бар ғой. Бұл өзімізден бір тарихта қалады бір. Кейін иншалла Құдай қаласа бір есте қалады ғой, енді жас кезде осындай жерде жүріп, осындай мысалы осы кісілердің разылығын алып, осындай машина жібергенбіз елге деген. Сол ағайындар жаңағыдай, енді ақша жағын гарантия десеңіздер, ол өте оп-оңай. Біздің компания бар, Азия Трейд деген. Ол енді естігендеріңіз, білгендеріңіз бар, оның ішінде 7-8 адам жұмыс істейміз өзіміз. Тек қазақ жігіттер, Нұрлан бар, ютубта қарап жүргендеріңіз, Саят бар, Дулат бар, соның енді барлығымыз сол бір компанияда істейміз. Өзіміз сіздер удостоверениелеріңізді жібересіздер, егер машина ұнаған жағдайда біз осылай видеозвонокпен көрсеткен кезде сол удостоверениелеріңізге инвойс деп береміз. Инвойс, договор, контракт составить етіп, соны сіз инвойс жаңағыда фирманың аты, жөні, жаңағыда фирманың директоры кім, сосын барып сіздің машина алып жатқан полный номерациясын барлығын соны жібереміз. Сонымен барып Нұрбанктен төлейсіздер, ол өте қиын ештеңесі жоқ. Сонымен ол бізге түскен кезде бізге тек сол машинаның ақшасы менен жаңа доставканың ақшасы болса болды. Сол ағайындар, вопростар болса астында тіркеліңіздер, номеріміз жазылып тұрады, инстаграмымыз жазылып тұрады. Құдай қаласа ұялмай любой вопростарыңызды любой время қоя беріңіздер. Болды ағайындар, жақсы, мына жақта біздің клиенттеріміз хабарласып отқан еді. Астанадан, Алматы, Ақтаудан заказ өте көп. Сол ағайындар бопты, жақсы, амандықта болайық, жолығайық, Құдай қаласа. Ағайындар, аман болыңыздар, еліміз аман, жеріміз тыныш болсын, әрқашан елімізде береке, бірлік болсын, еліміз дами берсін, өркендей берсін, өсе берсін. Әр үй отбасында береке, бірлік болып, ынтымақ болып, керемет өмір сүріңіздер. Алла бәрімізге алдандырмас арман берсін, өкіндірмес өмір берсін. Осындай тірлік берген Аллаға мыңда бір шүкір, барлығымыз ісіміз ілгері болсын. Сол үстіп таза біз қарапайым тілмен сөйлей береміз. Қарапайымдылық қана, тазалық қана, бәрі халықтың несі сол үшін өтіп маска киіп алып, мәдениетті болудың керегі жоқ дейді. Таза сөйлегенді қалаймыз, ашық, как әңгімелесіп отырғандай болып, таза солай көрсету керек адамдарға ше. Өйткені жасампаздық деген ең жекпенішті жаман нәрсе. Ошын видео түсіру барысында қателіктер болып кетеді, жаңа сөзімізден, басқасынан, сондай кездерде айып етпеңіздер. Біз лайннан автоматтай шығыватқан жаңағы автоматтай шығыватқан бір не емеспіз, жаңағы теңшек қойса ол несей береді, бір нәрсені жасай беретін. Сосын мидан ойлап сөйлейміз әрқашан. Сосын қателіктер кетеді, айып етпеңіздер. Только таза сөйлегенді қалаймыз, қарапайым. Сендерге осылай түсіндіріп жеткізуді қалаймыз. Бопты ағайындар, Құдай қаласа барлық ақпаратты сұрай беріңіздер, жазылып тұрады. Бұл біздің ютубта да, инстаграмымызда да болады, иншалла. Бопты, сіздерге қызмет, әрдайым қызмет етуге дайынбыз. Жасап көрсеттім ба? Камерик көрсеттім ғой. Қаптыз екен болған қараш. Барлығыңызға бұйырсын, халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Ассалаумағалейкум ағайындар, көріскенше, жақсы. Жақсы, бауырларым, ағайындар, туыстар, аман болыңыздар, үлкен кіші бауырлар, бәріміз аман болайық.